Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Орталық коммуникациялар қызметінің алаңына қош келдіңіздер. Бүгінгі баспасөз конференциясы алдағы қысқы кезеңге арналған Қазақстан бойынша ауа райы болжамы тақырыбында өтеді. Сегодня мы поговорим о прогнозе погоды на зимний период. Наши гости подскажут, как подготовиться к зиме и какая температура будет в целом. Позвольте представить наших спикеров. Директор гидрометцентра «Казгидромет» Марина Эвальдовна Шмидт, начальник управления досрочных прогнозов погоды гидрометцентра «Казгидромет» Гульмира Ардашевна Акишева. Уважаемые спикеры, добро пожаловать. Гульмира Ардашқызы, осы қыста қандай ауа райы күтілуде? Өзіңіз ақпарат берсеңіз. Рахмет. Армысыздар, құрметті ақпарат өкілдері. Енді ауа райының қысқы мерзімге консультативтік болжам бойынша жалпы қараша айы жауын-шашынды, желді, таңғы және түнгі сағаттарда тұман басып көктайғақ болады деп күтілуде. Еліміздің солтүстік, орталық және шығыс өңірінде айдың ортасында қар жауып бұрқасын соғады. Ай бойы үш суық толқыны байқалынады. Бұл бірінші, екінші және үшінші онкүндіктің соңына қаратай. Енді қыстың ызғарын айдың соңында сезіне бастаймыз. Бұл кезде еліміздің солтүстік, орталық және шығыс өңірінде ауаның сынап бағанасы түнде -30 градусқа дейін, ал күндіз -15 градус аязға дейін төмендесе, еліміздің оңтүстік жартысында түнде -15, ал күндіз 5 градус аяз шамасында болмақ. Енді тұрақты қардың жамылғысы еліміздің солтүстік жартысында қарашаның ортасында байқалса, еліміздің оңтүстік және батыс өңірінде желтоқсан айының екінші жартысында күтіледі деп болжануда. Желтоқсанға келетін болсақ, бұл кезде еліміздің шығыс бөлігінде осы Арктика теңізінен жиі келетін суық ауа массаларына байланысты суық әрі қар мол жауады деп болжануда. Есесіне еліміздің батыс өңірінде жылы ауа ағымдарыменен, яғни жылы және де қар аз жауады деген болжам күтілуде. Ал енді келер қыс қаңтар айы қытымыр аязыменен тосын мінез танытады деп отырмыз. Бұл кезде еліміздің басым бөлігінде ауаның орташа айлық температурасы, яғни климаттық нормадан 1-2 градус төмен және де қар аз жауады деген болжам бар. Есесіне еліміздің батыс және де қиыр оңтүстігінде жұмсағырақ болады және де жауатын қардың мөлшері еліміздің батысында және де оңтүстік шығыс және шығыс өңірлерінің таулы аймақтарында нормаға жуық жауады. Енді ақпан айына келетін болсақ, бұл кезде қар мол жауады, жел күшейеді және де боран соғады. Бұл кезде еліміздің солтүстік батыс өңірінде осы ультраполярлық суық ауа массаларының енуіне байланысты, яғни суық 1-2 градус климаттық нормадан төмен болады. Ал қалған өңірінде, яғни оңтүстік шығыс бөлігінде оңтүстік циклондардың келуіне байланысты жұмсағырақ болады және де қар мол жауады. Ал наурызға келетін болсақ, бұл кезде үскірік аяз бен жауын-шашынды күндер көктемнің жайма-шуақ жылы күндермен алма-кезек ауысатынына байланысты құбылмалы болады деп күтілуде. Ауаның орташа айлық температурасы еліміздің Маңғыстау, оңтүстік Қазақстан және Қызылорда облысында жылы, яғни 1 градус жоғары. Қалған өңірлерде климаттық нормаға сәйкес болады. Ал жауын-шашынның мөлшері еліміздің батысында, солтүстігінде және де оңтүстік шығыс және шығыс өңірлердің таулы аймақтарында мөлшерден көп. Еліміздің оңтүстігінде, яғни Қызылорда, оңтүстік Қазақстан және Жамбыл облысының басым бөлігінде қар аз жауады, қалған өңірлерде қалыпты деңгейде болмақ. Енді ауа райын қысқа мерзімге болжамымыз төтенше жағдай қызметіне, сонымен қатар жергілікті атқарушы органдарына уақытылы жіберілді, яғни қысқа мерзімге уақытылы дайындалу үшін. Сонымен қатар ескертетін жағдай осы дәлдігі 60% құрайтындықтан маусымдық болжамдарымызды консультативтік кеңес ретінде пайдаланған абзал. Бұл өз ретте айлық, онкүндік және де қысқа мерзімдік болжамдармен әрі қарай нақтыланып отырады. Назарларыңызға көп рахмет. Рахмет сізге. Марина Эвальдовна, поделитесь информацией о том, что нас ожидает зимой на 2017-2018 период.
Извиняюсь. Добрый день, уважаемые журналисты. Согласно консультативного прогноза на холодное полугодие, ноябрь текущего года ожидается осадочным и ветреным, в ночные и утренние часы с туманами и гололедными явлениями. Во второй половине месяца на севере, востоке и в центре республики ожидаются обильные снегопады в сопровождении с усилением ветра и метелями. В течение месяца ожидается 3 волны похолодания в конце первой, второй и третьей декадах, каждая из которых будет интенсивнее предыдущей. Ощутимые морозы следует ожидать в конце месяца, когда столбики термометра понизятся в северной половине республики в ночные часы до 30 градусов мороза, в дневные часы до 15 градусов мороза, в южной половине ночью до 15 мороза, днем до 5 мороза. Формирование устойчивого снежного покрова на севере, востоке и в центре республики предполагается в середине ноября, на западе и юге республики во второй половине декабря. В декабре частое вторжение холодных воздушных масс арктических морей обусловит холодную и снежную погоду в восточной половине республики, а в западной половине республики с выносом теплых воздушных масс ожидается теплая, на 1 градус выше нормы, малоснежная погода. Январь 2018 года ожидается холодным и малоснежным, что будет обусловлено господством азиатского антициклона. На большей части республики температурный фон ожидается ниже климатической нормы на 1-2 градуса. Лишь исключение составят западные и крайние южные регионы, где температурный фон будет близким к норме. Количество осадков за месяц ожидается около нормы на западе, в горных и предгорных районах юга, юго-востока и востока республики. Февраль принесет с собой обильные снегопады, сильные ветры и метели. При этом в северо-западной половине республики с ультраполярным вторжением холодных воздушных масс ожидается умеренно морозная погода. Температурный фон также будет ниже климатической нормы на 1-2 градуса. А в юго-восточной половине республики с частыми выходами южных циклонов температуры ожидаются около климатической нормы. Начало календарной весны ожидается переменчивым. Возвраты зимы с частыми осадками, усилением ветра нередко будут сменяться теплыми и погожими днями. Средняя за месяц температура воздуха ожидается выше на 1 градус на юго-западе и юге страны, около нормы на остальной территории. Количество осадков предполагается больше нормы на западе, севере, в горных и предгорных районах юго-востока и востока страны, меньше нормы на юге и около нормы на остальной территории. Данный прогноз был направлен всем местным исполнительным органам и службам ЧС для ознакомления и подготовки к зимнему периоду. Хотелось бы особое внимание обратить на то, что этот прогноз носит консультативный характер с вероятностью 60%, который в дальнейшем будет корректироваться прогнозами на месяц, на декаду и прогнозами на более короткие сроки. У меня все. Благодарю за внимание. Спасибо. Құрметті әріптестер, спикерлеріміздің сөзін тыңдадық. Енді сұрақ бөліміне көшеміз. Пожалуйста, первый вопрос. Добрый день. Гульмира Сарбасова, Международное информационное агентство «Казинформ». Если судить по прошлому году, то насколько точным оказался ваш прогноз? И хотелось бы знать, мы знаем, что в основе прогноза погоды лежит точный математический расчет. Хотелось бы знать, какие техники или какие модели погоды вы используете? Ну, если говорить об оправдываемости прошедшего, то есть вот то, что был представлен прогноз на теплое полугодие, то, в общем-то, прогноз у нас оправдался довольно-таки хорошо. Если помните, мы там озвучивали, что уже в конце сентября
в северных и восточных регионах будет первая репетиция зимы. В общем-то, мы как наблюдали, у нас уже в конце сентября был снег. Вот. А для составления таких долгосрочных прогнозов погоды у нас используется год-аналог и также еще расчет моделей, 12 мировых моделей, которые тоже используются для составления долгосрочных прогнозов погоды. Спасибо. Следующий вопрос. Здравствуйте, меня зовут Камила Рашид. У меня к вам два вопроса. Первый, не могли бы вы подробнее рассказать о 3 новых методиках прогнозирования, которые будут введены с 2018 года, и насколько они эффективны и чем отличаются от нынешней? И второй вопрос, в рамках модернизации на 2017-2020 года, что уже было сделано и какие есть планы на 2018 год? Спасибо. Может, ты, да, ответишь? Что за 3 методики? Насчет 3 методик, это чего касается? Долгосрочных прогнозов? Относительно того, что будут введены какие-то новые методики прогнозирования. Это так? Можно, да, я отвечу. Это касается гидрологических прогнозов. Да. Вот. Тут еще ведутся переговоры. Наш вот генеральный директор только вот вернулся с Италии, поэтому как бы еще конкретно мы вам ничего ответить не можем. А по второму вопросу... Относительно программы модернизации на 2017-2020 года, что было сделано в этом году и какие у вас планы или цели на 2018 год? По программе модернизации, в общем-то, мы двигаемся очень медленно, да, все это упирается в финансы. Сейчас мы очень много работаем над тем вопросом, чтобы в Казахстане создать радарную сеть. Это одно из приоритетных положений нашего плана модернизации. Спасибо. Следующий вопрос, пожалуйста. Здравствуйте, портал B-News, Нурила Туржан. Скажите, пожалуйста, предстоящая зима обещает быть более холодной и морозной, чем в прошлом году? Если да, то насколько? Ну, если вот вы смотрели нашу презентацию, да, и из нашего доклада, в общем-то, зима не ожидается холоднее, чем была прошедшая зима. То есть мы ждем отклонения от нормы на 1-2 градуса. Это, в общем-то, не говорит о каких-то аномалиях. Спасибо. Пожалуйста, следующий Добрый вопрос. день, телеканал Алматы. Пожалуйста, можно о погоде в южной столице Казахстана? И можно более подробно рассказать о погоде вот на эту неделю и на предстоящие выходные? Спасибо. Сегодня вот в предстоящие дни вот в южной столице Казахстана сегодня у нас было выпущено штормовое предупреждение по южным как раз регионам, Кызылординской, Южно-Казахстанской и Жамбылской областях. Мы там ожидаем в период с 17 по 19 октября осадки, местами сильные. В горных и предгорных районах возможен дождь с переходом в снег, вот, усиление ветра. И также ждем резкое понижение температуры. Если сейчас вот на 17 днем еще в Кызылординской и резкое понижение температуры, мы ждем на 18 число. Если на 17 мы ожидаем там температуры в пределах 20-25, то уже на 18 число температура понизится до 5-13 тепла. То, что касается Алматы, то там тоже мы ожидаем осадки, возможно, сильные, потому что Алмата у нас предгорная станция, да, вот, и есть угроза сильных осадков. Спасибо вам. Пожалуйста, следующий вопрос. Здравствуйте, телеканал Хабар. У меня уточняющий вопрос. Предстоящая зима, она придет раньше, чем в прошлом году? Я так понимаю, в середине ноября в северных ВКО и в центральных, да, областях.
И второй вопрос, это самый такой актуальный для автолюбителей. Когда автолюбителям рекомендуете уже поменять резину? Ну, в общем-то, да, и опять-таки из нашей презентации, из наших выступлений мы ждем ранний приход зимы. Вот, а то, что касается менять шины, либо не менять, в общем-то, это выбор каждого гражданина нашей страны. Вот. Но, как вот мы ожидаем, то уже с 17 по 21 и с 25 по 28 погода будет носить неустойчивый характер, когда в ночные часы, возможно, будет температура переходить через 0, и будут выпадать смешанные осадки в виде дождя и снега, и, возможно, гололедные явления. Поэтому как бы вот такая ожидается погода. Это вот в октябре, да. Спасибо. Пожалуйста, следующий вопрос. Гүлзира Мырзахан, осы әлеуметтік желіде осы жылы қыс 100 жылдағы ең суық болады деп жазылған болатын. Кейбір жерлерде сол қаншалықты шын және ол кім жазып жатыр, оны не үшін, не себепті, кімге керек? Сол туралы айтсаңыз, рахмет. Енді естеріңізде болса, мұндай ақпарат былтырларда тараған болатын, бірақ бұндай қалу өсектерге сенуге болмайды. Енді жарқын мысал ретінде, мысалы соңғы 10 жылдарда 2012 жылда алсақ болады, естеріңізде болса, желтоқсан айында осы ауаның сынап бағанасы Астана қаласы бойынша -40 градусқа ең төмендеген болатын. Ал республика бойынша ең төменгі температура Жаңғызтөбе метеостанциясы да байқалған, бұл жерде -47 градусқа төмендеген. Яғни биылғы қыс 100 жылда болмаған ызғарлы қыс деп айтуға болмайды, және де тағы да мысал ретінде айтатыным, ең қатты аяз 1968-69 жылдары байқалған болатын. Бұл кезде еліміздің солтүстік, орталық және оңтүстік шығыс облыстарында 38-44 градус аязға ең төмендесе, еліміздің оңтүстігі мен батысында 30-38 градусқа ең төмендеген болатын. Бірақ бұл да шек емес, өйткені Астана қаласы бойынша абсолюттік минимум температурасы -52 градусты құрайды. Бұл 1893 жылы байқалған, ал Алматы қаласы бойынша -38 градус аяз, бұл 1951 жылы байқалған. Рахмет. Келесі сұрақ. Телеканал «Мир», Гульмира Ранзакова. Можно уточняющий вопрос по поводу ранней зимы? Когда именно ждать казахстанцам зимы? И вот, следуя из вашего ответа, можно сказать, что после 25 числа будет минусовая температура, и она уже до конца зимы продлится. Правильно или нет? Или потепление ожидается? Нет, ну там будет относительное потепление. Как бы да, вот в период с 25 по 28 здесь уже будет значительное понижение ночных температур, и дневные тоже будут невысокие. Вот. А то, что касается как бы начала холодной зимы, да, вот как было уже озвучено, то в конце первой декады первая волна понижения температуры ожидается, в конце второй и в конце третьей декады ноября. Спасибо. Пожалуйста, следующий вопрос. Коллеги, будут ли еще вопросы? Уважаемые гости, спасибо вам за интересную беседу. Мы узнали на пресс-конференции, что предстоящая зима будет ранней.